Дәулет Дүйсенбековке қорқынышты диагноз бір жасында қойылған туа біткен нейтропения. 14 жасар Дәулет ауыр дертпен ұзақ жылдар бойы күресіп келеді. Бірақ аурудың қайтатын түрі жоқ. Олдың жағдайы күн сайын нашарлап жатыр. Ем-дом шаралары нәтижесіз. Дәулетке шұғыл түрде сүйек кемігін трансплантациялауға жет. Бір жасында қойылған диагноз біз енді... Возможно, переходный возраст был ангезе, баланга в засыве переадаптация была та, жена лейкоциттары қанда көтерілетті. Біз енді соған сеніп, Аллаға сеніп, осы бүгінгі дейін достық, бірақ та осы балам бейіл ала берді, 15-ке толу керек, 14 жаста толу. Бірақ қанның өзгерістері болмады. Баланың өмір сүруге жалғыз мүмкіндігі ол ота. Операция Израиль еліндегі Шиба медициналық клиникасында өтеді деп жоспарлануда. Оған қыруар қаражат қажет екен. Ал ондай қаржы науқастың отбасында жоқ. Мамыр айында Астанадағы ана мен бала клиникасына жатып шықтық. Солар, сонда да диагнозымызда солай агрономцитоз подтвержденный, необходима трансплантация костного мозга деп айтты. Туған қарындасын, 6 жасар туған қарындасын қанын тапсырдық, совместимость жатама жатпайма дегенге. Бүгінгі күнге әлі сол анализіміздің жауабын күтудеміз. Ауыр дертіне қарамастан, Дәулет 8 жасынан бастап таэквондоның ETF түрімен шұғылданған. Осы күнге дейін түрлі жарыстардан алған жетістіктері жетерлік. Қазіргі жағдайына байланысты спорт түрін шегере тұруға тура келген. Науқастың анализдерінің көрсеткіштері төмен. Салдарынан асқынған ауру жанына батып, қатты мазалауда. Дәулетке израильдік дәрігерлері көмек көрсетуге дайын, бірақ отаға 194 миллион қаражат қажет. Ота жасатуға тура керек дегеннен кейін жан жақты соцсеттерден және клиникалардың сайт страничкаларына шықтық. Солардың ішінде таңдап шыққанымыз жаңағы Израильдегі Шиба деген клиника болды. Бізге теңгемен шаққанда жаңағы бүгінгі күнгі курс бойынша бізде 194 миллион болып үлкен қаражат болып шығып тұр. Бұл қаражатымызды бізге жинауға әрине күшіміз келмейатыр, жан жақтан айғайымыз салатымыз. Дәулеттің туыстары үмітін үзбейді, олар ұлын құтқараламыз деп сенеді. Тек керек сомманы тезірек жинау керек. Уақыт өте аз. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, барша екібастұздықтарды Дәулеттің еміне көмек қолын созуға шақырамыз. Сіздің берген бір тиыныңыз баланың өмірін шешеді. Құрметті жамағат, сіздерден сұрайтын осы барлығымыз жұмыла осы мен балама кішкене қолдарыңыздан келетін көмек сұраймын. Аз да болса көптей көреміз. Инстаграм парақшасына Дәулет Сбор деген инстаграм парақшасына тіркеліп, соған не ғұрлым жаңа айтып отыр ғой, жаңа репост дей ма, өзінің ол жағынан кішкене нәшерлеуімін. Сол не ғұрлым көбірек репост қойып, сол жан жаққа таратып жүрсеңіздер, сіздерден сұрайтын сол әр саған 1 теңге, 2 теңге, 100 теңге ол бізге көп көмек көрсетеді.